Ең бизнеске қолайлы уақыт қай уақыт деп ойлайсыздар? Жақсы, мен айтып кетейін. Ең қолайлы уақыттың бірі 94-2000 жылдары болды. Мен сол кездерде бизнес бастадым. Неге? 70 жыл бойы бүкіл Совет ел үкіметі болып адамдар ішпей, жемей өндіріс орындарын салды. Бұрын бизнестің хабары жоқ. Бұрын әуел десеңіз, ол кезде бір КАМАЗды жекеменшікке бірде бір КАМАЗ жекеменшікте болып көрген жоқ. Бірде бір дүкен жекеменшікте болып көрген жоқ. Ешқандай хабарымыз жоқ. Біз үлкен советский лагерь деген біз егемендікті қалай бізге таратып берді, мекемелерді таратып берді. Әгіні тегін қалды, алыңдар, бери не қачу. Сол кезде кішкене тәуекелшілік бар, кішкене ерік жігер, кішкене қорықпайтын адамдар бірден банкілерге, завод, фабрикаларға ие болып қалды. Сол кезде мен тұратын Үржардың ет комбинаты болды. Сол кезде 1 миллион, есімде 1 миллион 100 ба, 1 миллион 200 мың долларға аукционға шығарды. Аренда с последующим выкупом дейді. Оған көп адамдар 1 миллион тұрмақ, 1 миллион рубль ұстап көрмеген, 1 миллион доллар деген қазірдің өзінде үлкен ақша, да? Сол кезде мен 30-дан асқан ғана жігітпін. Соған мен тәуекелге бел барып әге қатынастым да, 5-6 адам үлкен қызметтегі адамдар қатынасты, бірақ сол кездегі әкімнің көзқарасы дұрыс болып бізге берді. Соны бір жылдың ішінде ақшасын қайтарып болып, мен үлкен сол месогамиятқа барып, бір күннің ішінде мен ие болдым. Сол кезде мен ойласам, неге мен солай неменеге бардым десем, менің әкемнің мойнында, атамның мойнында қамыт, советтің қамытын кимеген екен. Советтің менің санамда болмаған екен, сондай мысалда. Әкемнен туған кезде осылай біреуге жұмыс істеу деген. Мен сол кезде үлкен жақсы начальникте қызмет істеп жүрсем де, қалай мүмкіншілік болғанда бірінші болып кетіп қалдым. Бірінші болып кооператив ашып, бірінші болып мекеме ашып. Сондықтан 94-2000 жылы сол кезде қимылдағандардың бәрі 1 миллион, 2 миллион, 5 миллион, 10 миллион доллар тұратын нәрселерді ие болып қалды. Бірақ уақыттың ішінде бұрынғы генералдың баласы, секретардың баласы емес, бүгін қолынан іс келетін ержүрек адамдар кәсіпке ие бола бастады. Жүрегі бар адамдар бүгінгі кәсіпкер болып заман былайынан бірақ төңкерілді. Тура сондай уақыт қазір келіп тұр. Тура мынау 90-шы жылдар. Қазір қарасаңдар ешқандай байланысы жоқ, бір жерде көкесі жоқ, үлкен қаражаты жоқ. Жап жас 20-дағы, 25-дағы жастағы балалар үлкен-үлкен компания ашып, жетістіктерге жетіп, жақсы көлік мініп, үй алып, әлемді аралап жүр. Қазір мына жаңа технологияны игерген, жаңа технология игерген балалар, мысалы айтайық, Сату.кз, OLX-тің иелері кім деп ойлайсыздар? Иелері 20-22 жастағы Украинада отырған жап-жас жігіттер. Оларда ешқандай коррупция, біреу чиновниктен ақша алып, біреу маған осыны Қазақстанның бәрін маған осындай сайтқа кіргізіп бер деген әңгіме жоқ. Білімнің арқасында. Қазір осы білімнің тетігін игергендер, мысалы 20-30 жыл бизнес жасап жүрген адамдарды бір-ақ күнде басып озып, бірақ айда, бірақ жылда басып озып жатыр. Сондықтан қазір істеп қалған адам ешқандай бастап капиталсыз біліммен ғана тез арада үлкен кәсіп иесі болып кете алады. Біздің сайттан бизнеске қатынасты көп деген мағлұматтарды теп тегін ала аласыз. Егер сіз бизнес бастау жайлы білмесеңіз, тіпті мүлде көрмесеңіз, міндетті түрде сайтқа кіріп танысып шығыңыз. Сайтқа сілтеме осы видеоның астындағы жазбада тұр. Немесе тура осы экрандағы видеоның үстіндегі кнопканы басыңыз.